Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Сүт тығыз молочная девочка тортының құрамын тез және оңай қалай пісіруге болатынын көрсететін боламын. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, сілтемесін достарыңызға жіберсеңіздер болады. Алдымен бізге сармай керек болады. Одан кейін сгущенка, қойылтылған сүт, 3 жұмыртқаны бірден саламын. Осы үшеуін жақсылап тұрып, содан кейін миксермен араластырамын. Миксерлеп болдым. Разрыхлитель қопсытқыш ұнның арасына салып, араластырып, сетамен үйістіп өткізіп, ұнымызды електен. Міне осылай миксерлейміз барлығын. Менікі дайын болды, қаймақтай. Енді пергаментімізге 2 қасық жарымнан салып отырамыз. Менде 4 коржық шықты. Кішкентай қылып, жұп-жұқа қылып жаясыздар. Бұл менде 20 сантиметр. Он минуттан пісіп отырды. Өздеріңіздің пештеріңізге қарай пісіресіздер. Творожный сыр, сливки, секерді, қант. Үшеуін жақсылап араластырып, миксерлеп, коржымыздың арасына жағамыз. Мен мынандай қаппен жасадым. Басына осындай насадка салып, одан кейін қалғанын 4 коржығын салып көтеріп болғаннан кейін қалғанын творожный сырымның кремін осындай сары түс салып, роза жасап шықтым. Өте әдемі және жұмсақ болып, ешқандай үстіне сүт те, коржықтардың үстіне суда ештеңе де құйған жоқпын. Өте жұмсақ болып шықты. Холодильникке салып та қажет жоқ. Бұлар өте тез және оңай. Коржықтар жұмсақ болып піседі. Пісіріп көріңіздер. Сілтемесін астына тастап кетемін. Сілтеменің ішінде бүткіл рецептін жазып кетемін.